Barlıktarına selam. Bizde kezekti esep sandар теориясына байланысты. Yani bunda эсептер көбүнесе енді да андай заңдылықты тап деген эсептер кездеседі. Енді сіздерге осы эсепті осы роликті басынан бастап аяғына дейін көруге кеңес беремін. Және де лайк басып, подписаться етіп, достарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Енді біз 11-ші эсептен бастай берейік. Так, бізде қараңыздар. A және де B жаңа логикалық амал. Енді осы жаңа логикалық амалдың формуласы бізде 4A қосылған B. Яғни бізде мына жерде бірінші A тұр, екінші B тұр. Значит, мына жақта бірінші A, екінші B тұрады. Енді бізде A дегеніміз 10-ға тең. A тең 10-ға, ал B деп отырғанымыз бізде 9-ға тең. Енді так, бізде A-ның орнына 10-ды қоямыз, ал B-ның орнына бізде 9-ды апарып қоя саламыз. 4 көбейтілген 10 қосылған 9 тең 49. Сонда бізде A жауабы болады. Енді осы есептерді, келесі есептерді көрмес бұрын бірінші тоқтатып, өзіңіз шығарып көріңіз. Келесі есеп дәл осындай есеп, яғни бізде бірінші жаңа логикалық амал берілген. Бірінші бізде A тұрады, одан кейін бізде B тұрады. A бізде 6-ға тең, B 3-ке тең. Сонда B мен A-ның көбейтіндісі тұр, бірінші, нақты. Екеуін көбейтеміз. Яғни 6 мен 3-ті көбейтеміз, и бөлеміз 6 қосылған 3-ке тең болады. Так, 18-ді бөлеміз 9-ға тең 2. Жауап сонда 2 болады. B жауабы. Келесі бізде 10-2n өрнегімен анықталатын тізбегіндегі ең кіші натурал санды табу керек. Яғни, қарап тұрсаңыздар, мысалы, бізде a n-ның орнына, яғни n-ның орнына 1-ді беріп көрейік. A 1 тең 10 азайтылған 2 көбейтілген 1 тең 8. Енді a 2-ні беріп көреміз. A 2 тең, яғни n-ның орнына біз 2-ні апарып қойып тұрғы. Сонда бізде қараңыздар, 10 азайтылған 2 көбейтілген 2 тең болады 6-ға. Енді байқап тұрсаңыздар, яғни азайып отыр, каждый ход сайын азайып отыр. Енді бізде n-ның орнына, егер де n-ның орнына 4 5-ті беретін болсақ, онда 0 болып кетеді. Ол бізде натурал санға жатпайды. 0 бізде натурал сан емес. Сондықтан n-ның орнына біз 4-ті бере аламыз. A 4 тең болады 10 азайтылған 2 көбейтілген 8 тең болады 2 көбейтілген 4 тең, так, 2. Сонда ең кіші натурал сан бізде 2 екен, иә? B жауабы болады. Келесі бізде 20-дан бастап 222-ге дейінгі сандар арасында 13-ке қалдықсыз бөлінетін қанша сан бар екенін табу керекпіз. Енді ең алдымен біз бұл жерде так, бірден бастап 222-ге дейін 13-ке бөлінетін сандарды табу үшін 222-ні бөле саламыз 13-ке. Сонда так, 222-ні 13-ке бөлсек бізде 17.7 дейтін сан шығып кетеді екен, иә? Тек тең 17.7 и кете береді. Бізге бұның бүтін бөлігі керек, иә? Так, бүтін бөлігі бізде так 17-ге тең. Сонда бірден бастап 222-ге дейін 13-ке бөлінетін сандардың саны 17. Енді бұл жерде 20-дан басталып тұр. Значит, арасындағы 13 бізде ол 13-ке бөлінеді. Сол 13 ол бір ақ сан. Бірден бастап 20-ға дейін 13-ке бөлінетін бір ақ сан. Сол 17-тен сол бір санды азайтамыз, тең 16. Яғни 20-дан бастап 222-ге дейін 13-ке бөлінетін сандардың саны 16 екен. Келесі бізде x минус y ол 8-ден 5-ке тең болса, онда y минус x бөлінген 0-де 75 өрнегінің мәнін табу керек. Енді қарап тұрсаңыздар, y азайтылған x деп тұр, бұл жерде 0-де 75. Енді бұл жерде y минус x, ал мына жерде бізде бастапқыда x минус y-ді берілген. Енді
Bunu x minus y'ye aynaldıru üçün sizlerge minusta jaqşa sırtına çıxarıp şerimiz. Sol kese jaqşa içinde x minus y kalır. Bölüngen 0'de 75. Ten x minus y ol 8'den 5 keten. 8'den 5 de oturganımız ol tak bizde 5'de 8'e bölsek 5 bölü 8 ol 0'de 625 eken. Minus 0'de 625 bölüngen 0'de 75. Endi negizi nanday sanga aynaldırın kajet jok edi negizi. Minus 8'den 5 deyimiz da bölüngen tak 0'de 75'de biz 100'den 75 desek boladı. 100'den 75 25'ke kısqaradı. Sol kezde 4'ten 3'ten boladı. Minus 8'den 5 bölüngen 4'ten 3 bolat. 4 ben 8 kısqarat 2 bolıp gidet. Sol kezde 3 töbesine barat da minus 3 astında kalat. 2 astına barat. Sol kezde minus 6'dan 5 bolat. Yani 2 men 3'te köbeytemiz. Minus 6'dan 5 bolat. Minus 6'dan 5 bizde V jawabında tur eken. Kelesi bizde n-nchi mishesinin formulasını tabıngız deyt. Yani bizde zandılık berilgene 2'den 1, 5'den 1, 10'dan 1, 17'den 1. Jalpı bular şey, negizi köbinese biriudun logikası. Yani biriu prost alatta n plus 1 и n minus 1 деп заңдылық аша салады ше. И соны бізге тап дейді. Мысалы, мына жаққа 1 қойсаңыздар 0 шығады. 2 қойсаңыздар, так 2 азайту бар 1-ге тең, 2 қосу 1 3-ке тең. 3-тен 1, екіншісі 0, 3-тен 1 деп ше. Өздері заңдылық аша салады ше. Осы заңдылықты біз табуымыз керек. Енді келесі n-ші мүшесінің формуласын табу керек. Так, нақты қарап тұрсаңыздар, 2'den 1, 5'den 1, 10'dan 1, 17'den 1. Яғни, алымы бұл жерде барлығының 1-ге тең. Нақты алымы 1-ге тең, қандай сан бар? Но алымы 1-ге тең, бірақ 1 қосылған кезде, яғни ортақ бөлім берген кезде, нақтан 2n-нен келет, 2n плюс 1 болып кетеді. Но болмайды, но бізде бола алмайды. Келесі, енді көрек, анықтап көрек, n квадрат. Yani alma bağlığı bize bir geçene nau bolamayt. Kelesi d. D cevabı bize qarağızlar. N orna birinci bir koyup beremiz. Yani n orna bir koysak biz bir bölüngen 1'den kvadratı plus 1. Ol ten 2'den 1'ge ten. Al 2'den 1 şıktı ya. Al kelesini tekserip berik. Kelesi bizde n orna 2'ni berip beremiz. Yani 2'ni berip beretin bolsak. Tak 2'nin kvadratı plus 1. И одан 1. Тен, так, 5'ten 1 болады. Осылай-осылай кете береді. Сонда жауабы Д жауабы екен. Енді суретте берілген әр фигура мен оның астындағы байланысты анықтап, сұрақ белгісіне сәйкес келетін санды көрсетіңіз. Енді жаңа бұл есепті маған SDO-дағы Абдил көрсетті. Яғни бұл жерде қараңыздар, нандай екен. Мынау бізде 0, мынау бізде 2. Ал бізде 5, 9 кете береді. Яғни бұл жерде 2-ге 5 қосасыз. 2-ге. Келесі бізде қараңыздар. Мынақта 3-ге, яғни 3 бұрышқа. Бізде 3 деп аламыз. Яғни 3 бұрышқа 2-ні қосасыздар. Ол 5 шығады. Одан кейін ол бізде 4 бұрыш. Ол бізде 5 бұрыш. Ол бізде 6 бұрыш. Ол бізде 7 бұрыш. Яғни 4 бұрышқа. Сіздер 5-ті қосасыздар, сол кезде 9 шығады. Одан кейін 9-ға 5 бұрышты қосасыздар, тең 14 шығады. И одан кейін кете береді, сол 14-ке 6 қосасыздар, 20 там кете береді. Енді бізге табу керек тек қана сұрақ белгісінің орнындағы санды. Яғни 14 болады екен. Келесі бізде тігін фабрикасында күнделікті тігіп шығаратын киімдер келесі формула бойынша есептеледі. Егер A бір тең 2 болса, онда фабрикада 3-ші күні қанша киім тігілгенін табу керек. Яғни, қараңыздар, бізде жалпы формула AN плюс 1, ол тең болады, 3 қосылған 2 AN-ге. Яғни, осы жердегі A біріміз тең 2-ге. Енді бетек болады. Нау N-ның орнына бірінші 1-ді беріп көреміз. Сол кезде, нау N-ның орнына 1-ді беріп көрген кезде,
A2 çıkart. A2 teng 3 kosulgan 2 A1 bolat. Endi bul jerde A1imiz 2ge teng, ya? Sonda 3 kosulgan 2 köbeytilgen 2 teng 7 bolat. Yani A2 7ge teng. Endi bizge tabu kerek A3-cü müşesin. Yani bizde A3 teng boladı. Tak A3 yani 3-tü nayaqta n orna 2-ni beremiz. Sol kezde A3 teng boladı. 3 qosılğan 2 A2 teng boladı. 3 qosılğan. Endi qarap tursaŋızlar, biz A2-ni taptıq, ya. A2 bizde 7-ge teng. Yani 2 köbeytilgen 7 teng boladı. 17. Cevabı bizde V boladı eken. Келесі бізде бірден бастап 21-ге дейін сандар тізбегін барлық жұп сандар, яқта жұп сандар және де сонымен қатар 5-ке бөлінетін сандардың барлығын сызып тастадық. Сызылмаған сандар санын табу керек. Яғни бұны бітсек болады. Екі тәсілмен шығарып көрейік. Бірінші барлығын жазып көрейік. 1 2 4 5 6 так 7 8 9 10 11 12 үс барлығын жазып аламыз. Бұл бізде бірінші тәсіл. Қазір екінші тәсілді көрсетем. Өздеріңізге ыңғайлы тәсілді қолданып алыңыздар. 18 20 21. Яғни жұп сандарды сызып тастайық. Бізде 2 жұп сан. Жұп сандар дегеніміз 2-ге бөлінетін сандар, ә? 6 8 10 12 14 бізде 16 18 мықта 19 қалып кетіпті 20. Енді одан кейін бізде 5-ке бөлінетін сандарды сызып көрейік. Ол 5 10 бізде итак сызылып тұр и 15. Так бізде неше сан қалды екен? Мынау 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Яғни 9 сан қалған екен. Бұл бізде бірінші тәсіл. Яғни барлығын сызып қоямыз да, жұп сандарды сызып тастаймыз, 5-ті сызып тастаймыз. Енді екінші тәсіл бізде қараңыздар. 21 мен бірден бастап 21-ге дейін 21 сан бар, ә? Ал 2-ге бөлінетін сандарды табу үшін 2-ге бөле саламыз. Ол 10.5 болады. Яғни бұның бүтін бөлігін ала саламыз. Тең 10 болады. Яғни 2-ге бөлінетін 10 сан бар, ә? Одан кейін 5-ке бөлінетін сандар табайық. 21 бөлінген 5 тең болады. Так, 21-ді 5-ке бөлсек 4.2 ма, сондай бір нәрсе болу керек. Бұның бізге бүтін бөлігі қана керек. Бұл 4 болады. Енді қараңыздар, арасында бізде 10 деген сан бар, ә? 10 деген сан бір жағынан жұп сан, екінші жағынан ол 5-ке бөлінеді. Екеуінің де құрамына кіріп тұр, ә? Енді біз 2-ні 5-ке көбейтеміз, яғни бізде 10 шығады, яғни біз 21-ді 10-ға бөлеміз. 21-ді 10-ға бөлсек, 2 бүтін бір нәрсе шығады, ә? Тек қана бүтін бөлігі керек бізге. Сонда 2. Сонда 2 сан қайталанады екен. Ол қандай сандар? Бізде 10 және де 20 деген сандар 2 рет наяққа құрамына кіріп тұр. Сонда 10-ға 4-ті қосамыз да, 2-ні азайта саламыз. Тең 12. Енді бізде қараңыздар. Ау, общий 21 сан бар. 21 саннан 12-ні азайта саламыз. Сонда 9 сан болады екен. Сонда сызылмаған сандардың саны бізде 9 екен, ә? Келесі бізде заңдылықты анықтау керек және де 10-ші мүшесін табу керек. Так, бізде 2, 5, 10, 17, 26. Наған бізде қарап тұрсаңыздар, тақ сандар қосылып отыр, ә? 2-ге 3 қосамыз 5. 5-ке 5 қосамыз 10, 10-ға 7 қосамыз 17, 17-ге 9 қосамыз 26, 26-ға 11 қосамыз 37, так 37-ге 13-ті қосамыз 50. Бізде неше сан болды? 3, 6, 7, ә? Ау, 7-ші сан. Так, енді біз 13-ті қостық, енді 15 қосуымыз керек, 65. Так, 65-ке қосуымыз керек 17-ні. Сонда так неше болады? 82 болады. Так, 82-ге 19 қосуымыз керек. 101 болады. Так, 7 8
9, 10. 101 болады екен. Енді бұндай есептерді қарамас бұрын, бірінші өздеріңіз қарап көріңіздер ә, шығарып. Нау енді қиын есептердің біреуі осы есепші. Суретте сандар белгілі бір заңдылықпен орналасқан. Сол заңдылықты табу керек. Енді осы жерде көбісі қосып азайтып атады, бірақ мынандай да заңдылықтар бар екен. Бізде ау цифрлардың қосындысы тең екен а жерде ше. 4-ке 8 қосасыз 12, 7-ге 5 қосасыз 12. 3-ке 5 қосасыз 8, 2-ге 6 қосасыз 8. 5-ке 9 қосасыз 14, 6-ға 8 қосасыз 14. 8-ге 2 қосасыз 10. Енді мына жерде бізде ответтер берілмеген екен, а? Сол жауаптардың ішінен цифрлардың қосындысы так 10 болатын санды табу керек. Мысалы, 55 деп қояды. 55, 5 қосу 5, 10 деген сияқты. Келесі бізде x куб тең 216 болса, және де x тең түбірасы y болса, дейді, y-тің мәнін табу керек. Енді қарап тұрсаңыздар, x-тің кубы 216-ға тең дейді. Енді қай санның кубы 216-ға тең? Бізде 6-ның кубы 216. 6-ға тең. Сонда бұл жердегі x тең 6. Нақтағы x-тің орнына 6-ны апарып қоя саламыз. 6 тең түбір астында y-ге. Енді екі жағында квадраттап жіреміз. Сонда 36 тең y квадраттасақ, мынау түбірмен жауып кетеді да. Y тең 36 болады. Сонда y-тің мәні 36-ға тең екен. Келесі бізде жаңа логикалық амал. Бұны жаңағыдай просто қоя саламыз, ә, нау а-ға тең, нау бізде б-ға тең. Сонда а-ның квадраты 3-тің квадраты қосылған 2-нің квадраты тең. 9-ға 4-ті қосамыз. 9-ға 4-ті қоссақ 13 болады. Жауабы f болады. Келесі бізде қандай да бір n мүшелі сандық тізбектің барлық мүшелерінің қосындысы Sn формуласымен берілген еді. Осы қосындыға сәйкес тізбекті табу керек. Енді n-ның орнына бірінші 1-ді береміз. Яғни n-ның орнына 1-ді берсек, s1 тең 3 көбейтілген 1 азайтылған 1 бөлінген 2 көбейтілген 1 тең. Так, 3-тен 1-ді азайтамыз 2, 2-ні 2-ге бөлеміз 1 шығады. Сонда бірінші сан 1-ге тең екен. Енді келесі бізде n-ның орнына 2-ні қоямыз. 2-ні қойсақ, онда 3 көбейтілген 2 азайтылған 1 бөлінген 2 көбейтілген 2 тең 2 мен 2 қысқарады. 6-тан 1-ді азайтсақ 5 болады. Келесі S3-ті таба салайық. Бізде 3 саннан берілген екен, каждый жауаптарында. Енді қараңыздар. S3-ті табу үшін n орнына 3-ті қоямыз. Сонда 3 көбейтілген 3 азайтылған 1 бөлінген 2 көбейтілген 3 болады екен. Так, 9-дан 1 азайтамыз, 8, 2 бөлеміз 4, 10, 2 болады екен. Енді, так, 1-ге 4 қосылып тұр, ал 5-ге 7 қосылып тұр. Сонда 1-ге 4 қоссақ 5, 5-ге 7-ні қоссақ 12. Сонда 1, 4, 7 болады екен, ә, жауабы. Ол Е жауабында тұр екен. Бұл есепті де Эзудағы Абдил көрсетті, яғни осы есепті шығарды. Енді сіздерде өсіп Абдил сияқты қалып есеп шығарып бірге ентіға дайындалсаңыздар болады. Келесі бізде тәуелділік кесесіне сәйкес келетін өрнек. Яғни қарап тұрсаңыздар, т уақыт және жол, s жол берілген. Бізде наяқта жауаптарында барлығында наяқта s және t. Енді т уақытқа т-ға біз 0-ді берсек, S тең 10 шығу керек. Енді барлығына қойып көрейік. Мына жерде T-ның орнына 0-ді берсек, ол S тең 10 шықпайды. Бұл жауап қате. S T-ның орнына 0-ді берсек, S 0 шығып кетеді. S T-ның орнына 0-ді берсек, науда 0 шығып кетеді. Келесі 0-ді берсек, бұл 20. И бірақ қана вариант қалды, ол E жауабы. T-ның орнына 0-ді берсек, 10 шығады. Ал T-ның орнына 1-ді беретін болсақ, онда 17 шығады. Барлығы орындалып тұр. Тыңдағандарыңыз үшін үлкен рахмет.
Осының барлығы сіздер үшін. Достарыңызды тартып, осы YouTube-тағы ссылканы таратып жіберсеңіздер болады. Әрине, сіздер үшін сіздер басқан әр лайк мен үшін мотивация. Жақсы, сау болыңыздар.